Европа компаниялары Қазақстандағы ауыл шаруашылық секторына қызығушылық танытып отыр. Бұл туралы Брюссельде өткен Берлиндік Еуразиялық клубтың 31-ші отырысында белгілі болды. Қазірдің өзінде Қазақстан тарапы Германия, Бельгия және Люксембургтың алдыңғы қатарлы компанияларының өкілдерімен кездесу өткізді. Олар өз кезегінде біздегі жобалардың жай-жапсарымен танысып, бірігіп жұмыс істеуге ниетті екендерін білдірді. Алдағы уақытта шетелдік кәсіпорындар ел нарығына келіп инвестиция құюда әбден мүмкін. Бұл уақытта еліміздегі агроөнеркәсіптік кешенді дамыту үшін 5 триллион теңге қажет деген ақпарат тарады. Ауыл шаруашылығы министрлігі саланы дамыту үшін бюджеттен осынша ақша бөлуді сұраған. Қастағы агенті келтірген ақпаратқа сүйенсе, қомақты қаржы бірнеше жылға бөлінеді. Атап айтқанда, олар кезең-кезеңмен бөлінбек екен, дәл қазір экранда көрсетілгенде жалпы сома 4 триллион 909 миллиард, 2021 жылы 673 миллиард, 2022 970, 23 жылы 103 1 триллион 35 миллиард, одан әрмен қарай 2024 жылы 1 триллион 115 миллиард, және де 2025 жылы 1 триллион 151 миллиард теңге бөлінуі тиіс. Барлығы 4 триллион 909 миллиард теңге бөлінеді деген ақпарат бар. Ұлттық жобаның құжатында миллиардтаған ақша мемлекет қазынасынан қаржыландырылады делінген. Бұл ақша енді қайда, қалай жұмсалады деген орынды сауал туындайды. Сұраныс білдіргендердің сөзіне сенсек, бұл ақшаның басым бөлігі біріншіден жұмыс көлемін 2,5 есе арттыру үшін, екіншіден ішкі нарықты қажетті өніммен 80%-ға дейін қамтамасыз ету үшін, экспортқа шығарылатын тауар көлемін 2 есе ұлғайту, төртіншіден агросекторды инвесторларға тартымды ету және бесіншіден бұл ауылдағы 1 миллион азаматтың жалақысын көтеру үшін қажет екен. Қымбатты көрермен, хабарымыздың басында да айтып өткен болатынбыз, тақырыбымызға байланысты арнайы спикерлер бүгін сөз сөйлейтін болады. Және де 5-ші пункт бойынша ауылдағы 1 миллион ауыл тұрғынын жақсы табыспен қамтамасыз етуге бола ма деген телеграмда сауалнама жолдаған болатынбыз. Оған қатысу үшін дәл қазір экранда көрсетілген QR-кодты камераңызбен сканерлесеңіз болады. Не болмаса телеграмда Атамекен Бизнес Каз аккаунтына кіріп, сол жерде дауыс беруге болады. Сұрағымыз түсінікті болса, нұсқалар. Көптеген адам ауылдан көшіп жатқанда бұлай болуы екі талай деген нұсқа берілді. Екінші нұсқа, егер ауылда барлық жағдай жасалса, онда мүмкін. Үшінші, жер мәселесін соңына дейін шешу керек, сонда адамдар өзін-өзі қамтамасыз ете алады. Және де төртінші нұсқа, өз жауабыңызды жазбаша түрде қалдырсаңыз, не болмаса сауалыңызды қойсаңыз, біз спикерлерге қойып сол сұраққа жауап алуға жауап алатын боламыз. Енді кезекті бірден спикерлерге берсек, бүгінгі тақырыпты талқылау үшін скайп арқылы студиямызбен байланысқан спикерлер. Бұл Анас Баққожаев, ауыл партиясы төрағасының кеңесшісі, Алмасбек Садырбаев, Шолпан Ата ұлттық мал өсірушілер қауымдастығының төрағасы, және де экономист Жанат Нұрғалиев. Армысыздар, қымбатты спикерлер, дауысым естіліп тұр ма? Естіліп тұр, жақсы. Енді бізге берілген уақыт өте аз, сондықтан мейлінше қысқа да нұсқа жауап беріп отырсақ. Енді ауыл шаруашылығы 5 триллион теңге сұратыпты агроөнеркәсіптік кешенді дамыту үшін. Бірінші сұрақ Анас Баққожаев мырзаға болса. Анас мырза, осы уақытқа дейін сіздер енді ауыл мәселесінің басқасында жүргеннен кейін білетін шығарсыздар. Осы уақытқа дейін қанша ақша бөлінді? Ол ақша діттеген жеріне жетті ма? Қалай жұмсалды? Қысқаша. Армысыздар, енді әлемдегі ең қауіпсіз мемлекет бұл қаруы бар емес, өз халқын азық түлікпен қамтамасыз ететін ел негізі. Сондықтан да мына ауыл шаруашылығына 5 триллион теңге қаражатты көп деп айтуға болмайды. Мына ұзындығы бар болғаны 22 шақырымға жететін Астана ЛРТ-нің өзінде 1 триллион теңге ақша кеткен болатын. Сондықтан да ұлттық жоба аясында бюджеттен сұрап отырған 5 триллион теңге 200 мың шаруалар және 1,7 миллион үй шаруашылықтары үшін өте аз деп айтар едім өз басым. Сіздің ойыңызша тағы қосу керек па сонда?
бұл ақшаның үстіне? Тағы да қосу керек. Ауыл шаруашылығы мен азық-түлік мәселесіне ешқашанда ақшаны аямау керек. Бұны мәселен ақшаны игеру жолында. Қазіргі мемлекеттік жоспарлау өкінішке қарай ұзақ мерзімге жасалмайды. Бұл деген тұрақтылық болу керек. Ұлттық жоба тұжырымдамасын көрдік. Өкінішке қарай көңіл көншітетін ол жерде жағдай жоқ. Ұлттық жобада ең бастысы қателік мына ауыл шаруашылығы мен ауыл мәселесін екеуі екі бөлек қарастырылуында. Бұл ауыл инфрақұрылымын даму мәселесі басқа министрлікте, оның бағдарламасы басқа министрлікте, ал ауыл шаруашылығы біздің ауыл шаруашылығы министрлігінің құзырында. Бұл деген дұрыс емес. Ауыл мен ауыл шаруашылығын мәселесін бірге қарастыру керек. Сондықтан да жаңағы біз айтып отырған ауыл партиясының айтып отырғаны ақшаны аямау керек ауыл шаруашылығына. Мен оны 2-3 есе тағы да көбейтер едім. Ең бастысы игеру жолдарында. Оның бағдарламалардың аясында бүкіл шаруаларға қажет несиесін де субсидиясына беретін шарттары бәрі жеңілдетіліп, әділдік орналуы керек. Міне, ең бастысы осы. Алмасбек мырза, бұл тұста, бұл пікірге сіздің ойыңыз қандай? Анас мырза осылай деп отыр. Сіз не дейсіз? Рахмет. Анас мырза, мен біз таныспыз, ол кісінің ойымен қосыламын. Біріншіден, шынымен де біздің жаңа тұжырымдама ауыл шаруашылық кешені дейді. Ауыл шаруашылық кешенін дайындап жатқан тек қана ауыл шаруашылығы министрлігі. Ауыл кешенінің ішінде бөліп-бөліп индустрияға кетіп қалған, экологияға кетіп қалған, сондықтан да біздің министрліктің атын өзгерту керек, затын өзгерту керек. Ол ауыл шаруашылық кешені министрлігі болу керек, тек қана ауыл шаруашылығы емес. Сондықтан кешенді түрде қарау керек. Одан кейін қаражатқа келетін болсақ, бүгінгі күнде осы бөлініп жатқан қаражатпен біздің өзіміздің республикалық ВВП-де үлесіміз 4% болса, Совет одағы кезінде қазсср-де 40% болған екен. Қаражат ровно 10 есе өсіру керек. 50 триллион бөлу керек. Өйткені бұл дегеніміз ұлттық қауіпсіздік. Біздің миллион қазақ жыл сайын қалаға кетіп жатыр, жеріміз бос қалып жатыр. Сондықтан сол ауылда ел қалу үшін сол елдің жағдайын жасау керек. Оның тұрмыс жағдайы қаладан төмен болмау керек. Оның қолына қаражатты беру керек тірлік жасағанға. Енді қараңызшы осы тұста, Алмасбек мырза, сіз өзіңізді бөлейінші, айып етпеңіз. Қараңыз, осы 5 триллион теңгенің бір бөлігі ауылдағы 1 миллион азаматтың жалақысын көтеру үшін жұмсалады деген екен бір пунктінде. Бірақ біз қазір қарап отырсақ, ауылдан қалаға көшіп жатқандар саны көп қой енді расында да анығында. Оларды бұнда айлықпен ұстап қалуға мүмкіндік бар ма? Соңғы 10 жылда 1 миллион қазақ көшті. Біздің жоспарымыз осы бойынша енді 2 есе үрдіс өседі. Келесі 5 жылда тағы 1 миллион қазақ кетеді. Ауылдан қалаға? Бұл ауылдан қалаға. Сондықтан да бұл қаражат әгі тамшылатып су сепкенмен тең. Бұл мәселені шешпейді. Сондықтан күрделі түрде қарау керек, кешенді түрде. Енді қазір, дәл қазір біз бір графиканы экранға шығарып көрсетсек, қазіргі таңда жалпы ауылдағы және қаладағы азаматтардың орташа жалақы деңгейі. Міне, қала тұрғындары қазір көрсетілгенде 200 мыңнан жоғары ақша алады екен қаладағы азаматтар. Ауыл тұрғындары 143 мың теңге алады екен. Енді әр жерде әрқалай шығар. Бұл жерде енді біз ескеруіміз керек, ауылда темір жол, медицина, мектептер, әкімдіктер, одан басқа жерде ешқандай жұмыс жоқ. Енді Жанат мырза, сізге болса сұрағымыз, жалпы 5 триллион теңге бөлінейін деп жатыр, бұған дейін ақша бөлінді дедік. Игерілу жолдары қалай жүріп жатыр? Дұрыс игеріліп жатыр ма? Міне қазір мамандар отыр осы, ауыл саласында жүрген, басқасында жүргендер. Сіз қалай ойлайсыз, 5 триллион теңге жеткілікті мөлшерде ме? Жалпы дұрыс игеріледі деп ойлайсыз ба? Экономист ретінде. Рахмет, саламатсыз, құрметті әріптестер. Жеткілікті, жеткіліксіз мен қазіргі кезде айта алмаймын. Просто өздеріңізге мәлім, осы жылда мемлекеттік бағдарламасы бітеді. Келесі 5 жылға дейін жаңа бағдарлама болады. Бірақ индикаторларға қарасақ, 2019 жылды бойынша 8 индикатордың 5 индикатор орындалмаған. Ауыр шаруашылық саласында да. Сол бойынша ақша қаражат бөлінді да өткен жылдарды, 2017-2021-да. Бірақ индикаторды орындалмаған. Не себептен? Мүмкін
акша жеттеген, бірақ ашықтық және есеп беру ол нашар. Қазіргі кезде нашарлау болып жатыр. Ақша бөлініп жатыр, бөлім жатыр, бірақ қандай нәтижелерге шығатырмыз, қандай показателер болады, сол ашық түрде жоқ. Сондықтан мен ойымша бүкіл аймақ бойынша, әрбір аймақ бойынша жергілікті бағдарлама болу керек. Жергілікті бағдарлама болу керек. И олар өздері шешілетін болса да, анау бүкіл мүдделі органдармен, әріптестермен жұмыс жасау керек. 5 триллион теңге ол ақша жалпы айтқанда, ол жақсы ақша да, бірақ ол егер басқа салыстармен салыстырған, конечно, ол ақша азғандау болады. Мысалы, ЖКХ-ны қарасақ да, басқа саласыларды. Бірақ осы салада нақты индикаторлар болу керек. Мысалы, субсидия алғанда орта бизнес, олар келісім шарт болу керек мемлекеттік органдармен. Осында индикаторға жеткіземіз. Жаңа сіз 8... Қазіргі кезде сол келісім шарт жоқ. Аха, айта беріңіз. Қазіргі кезде сол келісім шарт жоқ. Да? Субсидия бөлінет, бірақ қандай нәтижеге шықты, ол жалпы айтқандай білмейміз, да, жалпы сол отрасли показательдер білеміз, а қандай әрбір саласында істелінген орташа бизнес білмейміз сол бойынша. Анас Мырза, осы уақытқа дейін осы агроөнеркәсіптік кешен жалпы ауыл шаруашылығын дамыту үшін қанша ақша бөлінгенін білесіз бе? Осы уақытқа дейін мемлекетте қандай субсидиялар бөлініп келді? Жалпы жыл сайын 160-180 миллиард теңге ақша бөлінеді. Менің білуімше, жыл сайын бұл субсидияға таза. Енді бұл субсидияны өзін алатын болсақ, бұл ақша өте аз. Тағы да қайталап өтейін. Үйде, егер сіз үйде отбасыңызды асыраймын десеңіз, сіз қысты күні қажет нәрсенің барлығын сатып аласыз. Картопты да мүшіктеп алып салып қоясыз. Ауыл шаруашылығы дәл солай қарастыру керек. Ақшаны аяп керек жоқ. Ақшаны аямау керек, шаруалар жұмыс істеу керек. Бұны тікелей жалақыға бергенше, субсидияны еселеп көтеріп, ауыл шаруашылығын жүргізу тиімділігін көтерсеңіз, түскен пайдасы жоғарылағандықтан шаруалар өздері ауыл тұрғындарына, өздерінің жұмыскерлеріне жағдай тудырады. Оны Алмасбек Мырза қой шаруашылығы айналысы өте жақсы біледі. Қазір қойшы табу қиын. Сондықтан да шаруашылықтың пайдасын қалай көтереміз? Тек қана мемлекеттік қолдау арқылы. Оны еселеп көтеру керек. Тағы да қайталап. Аха, жақсы, оны түсіндік енді. Анас Мырза, Жанат Мырза айтып отыр. Өзіңіз де айтып өттіңіз. Игеру жолындағы бірқатар проблемалар бар. Жанат Мырза айтып өтті. 8 пункт бойынша соның тек 3-ші ғана орындалған ба, 5-ші орындалмаған деп айтып өтті. Енді бұл игеру жолын қалай жасаймыз? Не істеу керек сонда? Ережені мен сізге айтайын. Ережені. Біріншіден ең тиімді жолы бұл салық арқылы тексеру. Фискалды органдар арқылы тексерілген өте тиімді. Себебі қазір бір субсидия алу үшін бірнеше құжат жинайсыз. Оны жинап біткенше сіздің шаруашылығыңыз айдалада қалады. Сол үшін субсидияны еселеп көтергеннен кейін, оның барлығына жеткізе білгеннен кейін фискалдық орган арқылы тексеру керек. Мен мысалға артық 100 килограмм өнім шығарып нарыққа жеткіздім ба, оны саттым ба, яғни сату арқылы мен салық төледім. Салық төлегеннен кейін мен ешкімді алдаймаймын расында да. Мен осы жұмыс атқардым. Сондықтан да мемлекет төленген салығына байланысты ол қадағалап, тікелей маған субсидия жіберу керек. Және де алаңдамау керек шаруа. Мен биыл ала алам ба, ала алмайым ба, құжатым дұрыс па, дұрыс емес пе деген оны қою керек. Ауыл шаруашылығы басқармаларындағы адамдар уақыты осы қағаз бастылықпен кетеді. Кешке дейін қағаз қарастырады, оны алып тастау керек тіпті. Сондықтан да түсінікті болу керек. Әр шаруа несие алса, маған міндетті түрде субсидия келеді, түседі деген ода болжам болу керек, нақты сенім болу керек. Міне.
Жақсы, енді қазір бір өңірден келіп тұрған материалымызға әріптесімізге кезек берсек, Павлодар облысында агроөнеркәсіп кешенін дамытуға арналған жол картасы әзірленіпті. 2021-2025 жылдар аралығында өңір 46 инвест жобаны жүзеге асырмақ. Оған жұмсалған қаражат көлемі 230 миллиард теңге, ал биыл 23 миллиард теңгенің 29 жобасы жүзеге асырылады. Әйтсе де, инвест жобаларды жүзеге асыруға тек жергілікті кәсіпкерлер ғана ниет білдіруде. Бізбен тікелей байланысқа шығып тұрған аймақта тілшіміз Есенбек Санатұлына сөз берсек. Армысыз Есенбек Мырза, қызығарлық қандай инвест жобалар бар? Не айталасыз? Қайырлы күн, Әнуар. Биылға жоспарланған инвест жобалардың ішінде қызығарлық деп Күркетау өсіретін кешенді айтуға болар. Кешен салынып, құстар әкелініп жатыр. Қазірдің өзінде Күркетау етінің 250 тоннасы алғашқы партиясы өндірілді. Жыл соңына дейін өнім көлемін 1000 тоннаға дейін жеткізу жоспары бар. Қарағанды, Астана. Сейчас на рынке через фирму. Бүгін біз Нұрсұлтан қаласымен, Қарағанды облысымен жұмыс жасап жатырмыз. Алдағы уақытта Батыс Қазақстан мен Ресейдің нарығына шығатын жоспарымыз бар. Біз Күркетау етінен жартылай фабрикаттар шығаруды қолға аламыз. Ол үшін біз неміс компаниясымен келіссөздер жүргізіп, қажетті жабдықты таңдаудамыз. Жергілікті көкөніс өсірушілер егістік науқанына қызу дайындалып жатыр. Ертеңнен бастап аймақта пияз, картоп, қырыққабат, сәбіз тұқымын отырғызу жұмыстары басталады. Фермерлер жаңбырды асыға күтіп жүр. Алайда жауын шашынға тәуелді болмау үшін олар бағасының 50%-на дейін мемлекет субсидиялайтын суару жабдықтарын сатып алды. Дегенмен егістік кезінде арзандатылған жанар жағармайдың ұтымды бөлу мәселесінде түсініспеушіліктер бар екен. А что такое вырастить 53, это 60 литров, да, соляк? Бұл үстің әлі егі көп, сондықтан көптеген адамдар арзан жанармайдан бас тартып отыр. Мәселен, біз 1 гектарға 53 килограммға жуық 40 қабат отырғызамыз. Осы өнімді өсіру үшін гектарына алатын 60 литр дизель біз үшін жеткіліксіз. Өйткені біз үнемі көшеттерді суарып өңдеп отыруымыз керек. Ережеге сәйкес жағармай көлемі егіс көлеміне қарай бөлінуі тиіс. Ал біздерде ұсақ шаруа қожалықтарына 1-2 тоннадай ғана дизель отын тиеді. Алдағы 5 жылда өңірде агроөнеркәсіп кешенін дамытуға арналған 46 инвест жобаның 29-ы биыл жүзеге асатынын айттық. Жалпы 46 жобаға 230 миллиард теңге жұмсау көзделген. Әйтсе де жобаларға құлшыныс білдіріп отырғандар негізінен тек қана жергілікті кәсіпкерлер. Павлодар облысы бойынша 21-25 жылдарға арналған жол картасын, инвестиция жол картасы бойынша 46 жоба әзірленген 230 миллиард теңгеге. 21 жылы 29 жоба іске асырылады 30 миллиард теңгеге. Жергілікті инвесторлар өзіміздің. Фермерлер ауыл шаруашылық саласында мамандардың жетіспейтінін жасырмайды. Әсіресе механизаторлар тапшы. Сондықтан оларға қазірден бастап колледждермен келісім жасасып, маман даярлау жағына күні бұрын кірісуге кеңес берілуде. Әнуар, мендегі айтар осы, тізгін өзіңде. Көп рахмет, Есенбек Мырза. Енді Алмасбек Мырза, мынау енді жаңағы 5 триллион теңгенің пункттерін атап өттік қой, біз қандай мақсатта жұмсалады, қалай болады. Соның бірі мынау сандық технологияларды ауыл шаруашылығында көбейтуді көзделініп отыр екен. Одан бөлек экспорт мәселесін екі есе ұлғайту. Енді осы ауыл шаруашылығын бұған дейінгі өткен хабарларымызда біз экспортты енді керемет қыламыз, көсегесін көгертеміз, экспортты екі есеге арттырамыз делінген мынау 5 триллион теңгеде. Бірақ дәл қазір осы уақытқа дейінгі айтылған хабарларымызда бидайдың өзін экспортқа шығарамай отырмыз. Шекарада тұралап тұрған вагондардың саны өте көп. Олар шығынға батып жатырмыз. Енді осындай бір ситуацияларды салыстырып қарайтын болсақ, экспортты көбейтеміз, дәл қазіргі картина бізде шекарада вагондар тұр. Экспортты шығара алмай отырмыз. Осының барлығы расымен де шешіледі деп ойлайсыз ба осынша қаржыға? Жаңа сандық технологиямыз бар. Иә. Сандық технология арқылы талай дүниені шешуге болады. Естіліп тұр ма? Естіліп тұр. Не жасай аламыз? Бірден бір амалы. Сіз айтып атқан жаңағана ұнның бидайымыздың өтпей тұрғаны, ол біздің Қазақстанның былайша айтқанша абырой атағының шашылғаны. Неге? Біз номер бір болғанбыз ұн сатудан. Бүгінгі күнде ана жерде өзбектер, ауғандар біздің шекарамызға амал жасап қойды, біз бүгінгі күнде өзіміздің бидайымызды сатпай өткізе алмай отырмыз. Біз бидайды сатпауымыз керек, біз ұнды сатуымыз керек. Одан кейін жаңағы ұлттық жобада тұжырымдамасында экспорт туралы айтып жатыр, біз оған атсалысып жатырмыз. Бірақ
экспортка келгенде биз бәрін экспорттаймыз деген өтірік. Жалған сөз. Біз тауықты экспорттай аламыз ба? Экспорттай алмаймыз. Неге? 40% өзіміздің нарығымызға жетпейді. Ірі-қараның етін экспорттай аламыз ба? Экспорттай алмаймыз. Өйткені біз 20-25% шетелден алып келеміз. Басқа да осы сияқты дүниелерді біз экспорттай алмаймыз. Сондықтан да тұжырымдаманың ішінде біз нені экспорттай аламыз. Соны анықтап алу керек те, конкретно, точно соған жұмыс жасау керек. Әйтпесе басқа амал болмайды, бәрін экспорттаймыз деген ол қияли әңгіме. Сонымен алдыңғы тақырыпқа оралайын, рұқсат берсеңіздер. Иә, қысқаша мүмкіндік болса. Кешенді, иә, кешенді дүние ғой. Мысалы, жаңағы субсидия бөлініп жатқан 300 миллиард. Біз 300 миллиард көп пе, аз ба? Сол субсидиямыз 10% шаруаға ғана жетіп отыр. 90% шаруа субсидияны алмайды. Бүгін күндегі алып жатқан субсидиялар ол бай бағланның алып жатқан субсидиясы. Қарапайым шаруаның қолы жетпейді. Одан кейін жағы несиелендіру, біз субсидия жөнінде айтамыз да, мәселе субсидияны тоқтатып қойғымыз қаларда болып, егер несиелендіру. Алмасбек мырза, субсидия демекші, осы уақытқа дейін бөлінген субсидияларды дәл қазір экранда көрсетіп берсек, бұған дейін енді ауыл шаруашылығына осы саланы дамыту үшін қанша ақша бөлінген екен? Мінекей 2015 жылдан бастап 2015 жылы 152 миллиард, 16 жылы 220, 17 жылы 260, 18 жылы 226, 19 жылы 324, 2020 жылы 349 миллиард теңге бөлінген екен. Енді осының басым бөлігі байбағландардың қолына өтіп кеткен дейсіз ғой, қарапайым шаруалар ала алмады. Солай, қайталап айтамын, андағы тек қана 10% шаруаларға жетіп атқан субсидия, сіздер жаңағы экономист мырза айтып отырды, беріп атырмыз, беріп атырмыз дейді. 10% беріп атса, қарағайым халыққа жетіп атқан жоқ ол. Дүйім жоққа жетіп атқан. Қосылам мен, Алмасбектің сөзіне қосылам, дұрыс айтады. Одан кейін ана кредитқа келетін болса, кредитқа келетін болса, Казагра деген біздің бәлеміз бар, иә? Сол 10 жыл бойы шамасын жетіп жаңағы қаржыландырғаны тек қана 40 мың ғана шаруа. Жақсы, енді аха, Алмасбек мырза, сөзіңізді бөлейін, айып етпеңіз, хабарымыздың басында айтып кеттім, уақытымыз өте аз деп. Енді халықтың пікірін білейікші, бұл ақша қалай жұмсалады, нендей мақсатта діттеген жеріне жете ме, халықтың пікірін біліп көрген едік. Ауыл шаруашылығын нақты мемлекеттік қолдау көрсету керек. Сонда мүмкін өсетін шығар. Бұрынғы кезде қалайшылар бәрі болды ғой. Қара мал көп ұстау керек. Және бүкіл адамдар еңбек істеу керек қой. Еңбекте ғой бәрі де. Жалқаулық емес қой, жағдай істеу керек қой. Қазір жай айтуға болмайды ғой. Қаржы бөлу керек, елге көмектесу керек. Нашар ғой жағдай. Қазір ауылда бұрынғыда техника жоқ. 800 дегендер, Беларусь деген сияқты техника бұрын жоқ. Даже қыстың күні жол жолдың өзі қиын болады деген сияқты. Соның барлығын орнына келтіру керек. Ауылда негізінде құс шаруашылығын дамыту керек. Ол ондай не шаруашылық аз ғой бізде. Сол деп ойлаймын. Мал құс өнімі болған дұрыс қой Қызылорда облысына. Бізде құс өнімі фабрикасы жоқ. Мал шаруашылығын дамытқан дұрыс. Мына майда малдар, қойлар, ырғас, сиырлар, жылқылар дегендей. Күріш саласын дамытқан дұрыс деп ойлаймын. Ол атадан балаға келе жатқан ежелгі жалқысы дәстүр. Егіннің бәрін дамытқан дұрыс. Күрішті, бидайды, қазір су аз, сондықтан суда аз дақылатын дақымдарды пайдаланған дұрыс. Спикерлер, біз бұл бөлімді телеграмда келіп түскен бір пікірмен түйіндесек, Мадина есімді көрерменіміз ауыл мен адамды қамтамасыз ету керек, сонда ауыл гүлденіп, адамның еңбегі еселей түседі деген екен. Осы бір ауыз пікірмен түйіндесек, қымбат спикерлер, көп рахмет, уақыт бөліп келгендеріңізге. Біз әрмен қарай жалғастырамыз. Сау болыңыздар.